әмет шаммұратовтың менің, жол менің жолғы суларым шармасының жолбарыс тырнағында бөлімі амудария бойында әр түрлі балықылар болады олар әр түрлі маусымдарде тұтылады біреуі бір маусымды екіншісі басқа мен жаз уақытында құр отырғым келмейді балық тұтқым келеді де сол уақытта мен қармақ қойған едім ол уақытта түн еді қармақтың аралығы жүз қадем еді де амудария бойындағы қамысылар даусынан жаман хадисе келе жатқаны жақылап келе жатқан сезілген еді артымнан бір нәрсе келіп дәрет атаман ұрып жіберді жолбарыс мені өз арқасына алып бара тырған еді мен оны буып өлтірейін десем ол өл менен күшті де мен оны өлтірейін десем күнде алып келіп жүрген Шағымды да ұмытып кетіппін ал сол уақытта менің бір жасыма жиырма жасымда шекен хамма ойыма келді Отан үшін, мен бір үшінбіреулер ұрыста өліатырүнж боламын ба қалдым жолбарыс барс ел шекем арғасында алып баратырған еді ал мен ұзайқылардан бір үңгірді көрдім үңгірден бір дауыслар естілген еді бұл жолбарыс баланың даусы шығар ал біздер үңгір саман жол алдық жолбарыс бала біздерді күтіп алды ол мен меніменен ойнауға кірісті бір жерімді тартты бір жерімді тістеді көп ойнады кейін ұйқылап қалды мен оның ұйқылағаннан кейін ойлауға кірістім қайтып шығып кетсем екен ай бұл жерден әмде ойыма бір ой келді жолбарыс сездірмей әсте шығып кетуде хал едім әмде бұл нәрсені әмелге асырдым үңгірден да еплеп шығып кеттім енді мен ұлыма дауыс шығармауым керек сееіамудария жағалауына да жақылап қалдық ал мен артымнан бір нәрсе келатырғанын сездім бұл жолбарыс себебі оның да аму дария жағалауына да келдім ал өзімнің амудариям ғой деп суға түстім аму дариядан өттік енді мен жолбарс ақынды ойламасам да болады ол дарияның арт арепінде мен бұл таріпде қалдық